Дайындық шүкір жақсы бәрі ойдағыдай. Әділет жақсы байыз. Тура өзім сияқты байыз қой, былайша айтқанда. Қатты мықты демеймін, өзім қатары, өзім деңгейімдегі байыз. Бұйырса өте қызықты, тартысты бай болады, иншалла. Иә, бойын қарадық, сол бойда біз де болдық, біз де төбелестік. Бой анау айтқан, өзім сияқты қарапайым жігіт деген, өте қарапайым жігіт деген былайша айтқанда. Мадес төбелесі ұнады маған. Мен де өзім сондай байыстармен төбелескенді жақсы көремін жаңағыдай. Зрелищный байыз дейді ғой. Зрелищный байыстармен төбелескенді жақсы көремін. Көрдік бойларын, тактика құрып жатыр төбелесіне. Өте қызықты бой болады құдай қаласа. Негізі қырғызстандық байыстар өте жақсы келе жатыр негізі ММА-да. Бұрын бұндай емес сияқты еді, но бірақ өте қарқынды келе жатыр. Мадес жақсы дайындықпен келіп жүр соңғы кездері. Ну, чего-то бір кісілер олар қатты поддержка беріп жатыр ғой деп қырғызстан. Мықты дайындықпен келіп жүр соңғы кездері. Мадес бапкерлермен ақылдасып келгенде бойда көрсетеміз ғой оны қазір алдын ала перед боем ничего не скажу, но бойда көрсетеміз. Мен алдын ала үйтемін бүйтемін, екінші раунд үшінші раунд демеймін, қалай болады қалай тура келеді солай болады иншалла. Алашбайтын польшала негізі алашбайтын польша өте қызықты, мен үшін өте маңызды. И бұны мен 2019 жылы кім қателеспесем Мұқағали Несіпбай деген жігіт алған 61 килограммда. Мен сол кезде қатты қызыққан болатынмын, осы жігіт сияқты менде бір чемпиондық поясын алсам екен алашбайтын деп. Сөйтіп 19-ның декабрінде ма қателеспесем не болды, болатын болған 66-та гран-при. И сол кезде ол карантинге байланысты кейінге қалдырылды. И сонымен сол олар ойында қалып кеткен болатын, ниеттеніп жүрген. Ну құдайға шүкір енді 2021-де гран-приіне қатысып құдай қаласа енді финалға шығып жатыр. Иншалла енді ойымды, ниетімді іске асырамын деген ойдамын, құдай қаласа жақсы бой көрсетеміз. Ну, барымыз саламыз. Маған осы бой өте қызықты и тартысты болатын сияқты меніңше. Мен болашақта так былай мына байыспен әуеспен шығамын деп айтпаймын. Ну, бірақ қайсымен пайда өзімнің бабымдамын десем де болады. Қайсы байыспе қойса да мен оларға соңына дейін төтеп бере аламын деп ойлаймын өзім. И құдай қаласа көреміз, қайсы лига тура келеді, сол лиганың байыстарымен соңына дейін деп ойлаймыз. Соңына дейін барамыз. Просто менің ойымша бұл UFC-дің несі, просто менің ойымша біздің байыстарға андай ғой, бұрын болмаған да ше. И біздің менталитетіміз ол кейін-кейін келіп жатыр да. UFC-дің чемпионы болу, UFC-дің чемпионы болу, но бұйырса енден келе жатыр, ағаларымыз келе жатыр, жол бастап келе жатыр ағаларымыз, із салып келе жатыр, құдай қаласа болады, UFC-дің чемпионы болады, UFC-дің чемпионы болады иншалла. Но бұйырса уақыт көрсетеді, әлі жастар өсіп келе жатыр, ағаларымыздың жолын қуып келе жатқан жастар бар өзіміз сияқты. Но құдай қаласа UFC-дің де, UFC-дің де, Bellator-ың да чемпиондық пойыстары өзімізде болады, өзіміздің елде. Е, алмаса мен соңғы бойымда біраз ошибкалар жібердім, сол ошибкаларымды түзетіп, сен мына жерде ошибка жібердің, мына жерде жібердің, осы ошибкалармен жұмыс істеп жатырмын алмаса ағаймен бірге, ақыл қосып, ақылын айтып. Жақсы былай дайындығымыз, ағай екеуміз жақсы, бір бірімізді жақсы түсінеміз, бір біріміздің қателігімізді айтамыз, және де бірге дайындалатын жігіттер бар, бірге төбелестік сол кезде, олар да бірге ақылын айтып, бір бірімізге доспыз, бауырмыз, бір бірімізге көмектесеміз. Ну, Алмасайдың рөлі өте қатты, ол жерде жақсы рөл ойнайды, жақсы дайындап жатыр. Ну, мен жан жақта дайындаламын қазір, жаңағыдай боксқа басқа жаққа барамын дегендей, грэплингке басқа жаққа барамын дегендей. Дайындығымыз өте жақсы, қарқынды жүріп жатыр. Құдай қаласа жарыста көрсетеміз. Жанкүйерлерге құдай қаласа 14 август күні өте қызықты және тартысты бой болады. Көріңіздер, өзіңіздің спортсмендеріңізге жанкүйер болыңыздар. Құдай қаласа дұғада болыңыздар, Қазақстан, қазақ елі. Дұғада болыңыздар. Құдай қаласа ниеттеріңізді, үміттеріңізді ақтаймыз. Құдай қаласа Қазақстанның көк туын көкке көтереміз. Не жағдай болса да өзіміздің бәсекелестерге қолдау білдіріңіздер. Мен құдай қаласа барымды саламын ғой.